Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мынау Ғани Мұратбаев атамыздың бейіті Москвада, Ваганьковка мазарында жатыр. 1,5 сағат іздеп жүріп әрең таптым. Мына құлпытасты Өзбекәлі Жәнібек атамыз орнатқан екен. Қуыс кеудемен Өзбекәлі Жәнібек және Мәдени майдан кітабын оқығаннан кейін арнайы Москваға осы кісінің басына зиярат жасауға келдім. Санжар Керімбай ағамыз айтқандай, Мәдени майдан Қожа Ахмет Яссауи, Арыстан баб атамыздың, бабаларымыздың басынан және осы қазаққа қызмет еткен осындай ұлы тұлғалардың басына зиярат жасаудан басталады дегендей, Мәдени майданды біз де, Құдай қаласа, бастап кеттік. Сол Мәдени майданның әскері болуға Құдай жазсын. 1,5 сағат дегенде әрең таптым. Қазір сіздерді іздеп жүрмеу үшін, Құдай қаласа, қазір картасын сызып қоюға тырысамын. Атамыздың жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Қазаққа еткен қызметі ешқашан өшпейді деп үміттенемін, Санжар ағалар тұрған кезде.